медицина және физиология саласындағы 2019 жылғы Нобел сыйлығы лауреаттарының есімдері белгілі болды олар америкалық уильям келлин мен грег семенза және британдық питер редклиф ғалымдар ағза жасушаларының оттегі деңгейінің өзгерістеріне қалай бейімделетінін зерттеген бұл зерттеулер қан аздық қатерлі ісік секілді аурулармен күрес жүргізудің жаңа тәсілдерін ойлап табуға көмектесуі тиіс енді сыйлықты табыстау рәсімі желтоқсан швеция астанасы стокгольмде өтеді осы аптада сондай ақ физика химия әдебиет бойынша және бейбітшілік саласындағы нобель сыйлығы лауреаттарының есімдері белгілі болады